Par ce kursi devam ediyor Av. Par ce kursi devam ediyor Енді бұл Алла Тағаланың жаратқан ең үлкен жаратылысы, бұның хақиқатын ешкім білмейді. Мысалы, әртүрлі хадистер бар, бұл жаңағы потолок сияқты, былай күмбес сияқты домаланып келген, әлемді қоршап тұрған, орап тұрған нәрсе деп айтылады. Болмаса жаңағы Ахлі Сүннаның ғалымдарына не деді? Ақида мамандары аршы деген кезде Алланың жаратқан ең үлкен денесі деп қабылдаңдар деді. Бітті. Ал енді пайғамбарымыз айтады, мына бірінші қабат аспан, екінші қабат аспанның жанында сахараға тысталған сақинадай ғана дейді. Бір үлкен сақараға барып сақинаны тыстасаң сондай ғана. Осы 7-6 аспан әр қайсысы бір-бірінің жанында солай. Сөйтіп 6 аспан 7-ші аспанның жанында сақинаның жанында сақараға тысталған сақина сияқты ғана дейді. Ал енді осы 7 аспан жиналып күрсінің жанында сақараға тысталған сақинадай ғана деген. Ал енді аршысы күрсісі бар 7 қабат аспаны бар аршының жанында сақинадай ғана деген сақараға тысталған. Сондықтан ол Алла Тағала аршының әлемінің ішіне кіреді, шығады деп ондай нәрсе түсінілмейді. Оның мағынасы бар. Алла Тағала ол біздің дұғамызды есту үшін әлемге түсуге, тәубамызды қабыл ету үшін аспан әлеміне түсуге мұқтаж емес ол. Пайғамбарымыздың айтқан нәрсесі оның мағынасы бар. Түсіндіңіз бе мысалы? Мысалы, жоғары жақтан бұйрық келді десе, сен ойламайсың аспаннан түсті деп. Яғни бастықтардан бұйрық келді деген мағына шығады. Сондықтан ол арабтың риторикасын, қазақтың методикасын білген адам ол бұл нәрселерден қиындық көрмейді негізі. Имам Абу Ханифаның сөздерін түсініп берсіз. Кімде кім Алла аспанда десе, күфірлік жасайды, қай жерде екенін білмейсіз деп. Примерно осындай. Енді айтты ғой, мән қала ла ағрифу ан аллаха фиссама ам фил ард фақат кафара. Енді бұлар имамның фиқхул абсатта келген сөзі, бұны олар өздеріне дәлел қып ұстайды. Негізі ол олай емес. Егер сөздің мағынасын қараңыздар. Имам айтады. Кімде кім Алла аспанда ма, әлде жерде ме білмеймін десе, кәпір болады дейді. Кім не түсінді? Кімде кім Алла Тағала аспанда ма, әлде жерде ме білмеймін десе, кәпір болады. Сондықтан бұл сөзден кімді Алла аспанда десе, кім Алланың жерде десе, ол кәпір болады деп отыр. Өйткені Алла Тағала аспанда ма, жерде деп сипатталмайды. Негізгі имамның айтқысы келген нәрсе осы. Ал енді олар бұрмалатын дейді, көрінді дейді, кімде кім Алла аспанда ма білмеймін десе, кәпір болады дейді, демек Құдай аспанда дейді. Енді сіздер сөздің мағынасына қараңыздаршы, бі дейді, кімде кім Құдай аспанда ма, жерде ме білмеймін десе дейді. Онда жерде деп айту керек болады да? Айтып отыр ғой, кім аспанда ма, әлде жерде ме білмеймін десе діннен шықты дейді. Сондықтан бұл жерде жаңағы ғалымдарымыз айтады, осыған түсіндірме берген, бұл жерде имам Абу Ханифа Алла Тағалаға мекен берудің болмайтын, жерде де аспанда деп те айтуға болмайтынын айтады. Ау. Не деп жауап беруге болады соны? Бұл сөздің мағынасын қарау керек бірінші. Бұл олар айтады, Алла аспанда ма білмеймін дегендер кәпір, десең қараса жерде ме білмеймін дегендер де кәпір деп тұр жерде. Сонда жерде деуіміз керек пе? Демек, сондықтан айтамыз, бұл сөз сен ойлағанда емес, сондықтан бұл сөзден Алла Тағала бір мекенде орында деп айтылмайды. Ал енді барлық жерлерде ол каррамиялардың ақидасы, мұсылмандардың ақидасы емес. Ашқари Матруди бұны айтпаған. Олар бізге жала жауып отыр. Матруди сендер жаңаға Құдайды барлық жерде деген сөз жоқ. Тіпті имам Матрудидің кітабы Таухид деген кітабында Құдайды барлық жерде деушілерге тойтарыс деген тақырыбы бар. Сол жерде жазып кеткен Құдайды барлық жерде деп айтуға болмайтындығы. Яғни ол Алла Тағала сен қайда барсың біліп тұрады. Мәселе сол. Түсіндіңіздер ғой? Несі бар ма сонда? Айтады. Барлық жерде деп айтпаймыз. Жала жауып. Жала жауып. Аспанда деп айтпаймыз. Енді қалай деп сұрақ болады ғой. Қалай деп айтылмайды. Қалай деп айтылмайды. Мысал айтады. Сенен дейді Құдай қайда деп сұрасақ, Құдай дейді әлем болмағанда болған деп жауап беріледі. Бұрын қалай болса, әзір де солай. Әлем болмай тұрған кезде Алла болды ғой. Әлем пайда болған кезде де ол солай. Сондықтан кім Құдай қайда деген кезде, оның іздеудің қажеті жоқ жауаптың. Құдай бар дейсің болды. Ол бір тарапта емес. Егер бір тарап десе, ол болмағанда қайда болды деп айтыңыздар. Құлас сүресіне соған жауап бола алады ма? Иә? Сол жауап, солай жауап. Сенің не, қай ақидасың десе, Құлас сүресін оқып беріңіз.
Мекенді жаратқан, мекенсіз деп айтса. Иә. Ол жаратылған нәрсесіне Алла Тағала мұқтаж емес. Енді бұл нәрсенің негізінде біз қоғамда көтеріліп, күрделі тема болып отырғаннан кейін біз негізі қозғап отырмыз. Негізі бұл темалар ол жалпы адамның басын қатыратын тема емес. Атамамыз басын қатырмаған, Құдай бар, бір танып, соған құлшылығын жасап, намазын оқып, осынша жерде игеріп, бала шағасын өсіріп, бір сенімде. Сондықтан ата бабамыздың мықтылығын біз ұмытпайық. İslam әлемінде пайда болған, араб әлемінде пайда болған бірде бір топ қазақ жерінде шықпаған. Осы 90-шы жылға дейін қазақ жерінде болмаған. Мутазила, Каррамия, Жахмия ешқайсысы болмаған. İslam қалай келді, осы ма деді, осы деді, бітті, солай статық болды. Бір ата бабаңыз естіңіз деме, Каррами болған деген. Ya, 7 атаған, 12 атаға дейін бір қазақ, соң Каррами болған. Жоқ қой. Сондықтан қазір біздер мықты болғанбыз, сондықтан біз қазір еліктемеуіміз керек. Өзіміздің иншалла діни басқармамыз бар, имамдарымыз бар, соларды тыңдасақ иншалла. Сұрақ бар ма? Темадан басқа сауалдар қазір кешіріңіз енді. Осы бізде мен өзім де лично ол Каррамия деген дінге ол басқа қазақтар ма, бөлімге жатады ма соны. Оны қай дінде үйретеді? А, білемін. Келеміз иншалла, Құдай қаласа келеміз. Біліңіз Каррамия дұрыс емес екен деп ойлаңыз, болды. Оның жұрнағы жоқ қазір, тек оның кейбір идеологиялары қалған жаңағы. Сөздер ме? Оны ауызға алудың өзі бұрайша айтқан кезде ауызыңды ауыртудың қажеті жоқ та олар үшін. Бірақ енді ілім ретінде, мағлұмат ретінде сіздерге біз айтып оны мен жерде езіп отырамыз иншалла. Құдай қаласа оның бәрі жан жақты келеміз, топтардың бәріне тоқталамыз.